Әлемге аты мәшһүр білім ордалары қазақ жеріне келіп жатыр. Біз бүгінгі апта кезетті Алматыда ашылған Сорбонна университетіндегі студенттер қуанышымен аяқтағаны жөн көрдік. Тағы да жадыңызға салалық. Париждің атақты университетінің филиалын мемлекеттік сапармен келген Франция президенті Франсуа Олланд пен Нұрсұлтан Назарбаев салтанатты түрде ашты. Студенттер медицина, ауыл шаруашылығы, тарих, әдебиет, маркетинг мамандықтары бойынша білім алмақ. Тарихи сәттен қазір көрініс қараңыз, ел жастарының білім артсын. Келер жексенбінің кешінде күтеміз, ұлттық арнамыз қосулы болсын.